16 жасқа дейінгі көрермендерге ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Кімдегім бір адамды құтқарса, яғни өлім қатерінен сақтаса, ол бүткіл адамзатты тірілткенмен теңделінеді Құран аяттарында. Шындығында да адамды арысы өлімнен, берісі жарақаттан сақтап қалу, ол үлкен сауап. Бірақ кейбір кездері жанымыздағы есінен танып қалған адамды аман алып қалуға біздің бір ғана деміміз жетпей тұрады. Ол біздің білімсіздігімізден. Сондықтан бүгінгі бағдарламамызда маңызды мәселе бағдарламасында, яғни адамға алғашқы көмекті қалай көрсетуіміз керек, сол туралы айтатын боламыз. Эфирден алыстамаңыздар. Ендеше әңгімемізді бастамас бұрын бүгінгі эфирдің қонақтарымен таныстырып кетейін. Алматы қаласы ұлттық оқу клиникалық орталығы директорының орынбасары Айгүл Досмайылова және Алматы қаласы нөмірі 3-ші жедел жәрдем станциясының фельдшері Жанерке Сырғабаева. Сәлеметсіздер ме? Эфирімізге қош келдіңіздер. Жалпы белгілі бір ғұлама, яғни батыс ғұламасы, мынандай бір сөз айтқан екен. Әлемде мамандықтардың түрі көп, бірақ адамдар мына үш түрлі нәрсені міндетті түрде білуі тиіс дейді. Ол бірінші оқыту, екінші емдеу, ал үшінші қорғау дейді. Шындығында да екінші де айтылып кеткенде, мынау емдеуді, яғни өзге адамға көмектесу, оның жаңағыдай бір қиын жағдайға тап болса, төтінші жағдайға тап болса, оның өмірін сақтап қалуға араласу, ол әрбір адамның азаматтық парызы. Солай емес пе? Дұрыс айтасыз. Осы жақында өздеріңіз мүмкін оқыған шығарсыздар, интернетте, яғни жаңалықтарда мынандай бір ақпарат тараған болатын. Яғни Астанада аязды күні 1969 жылғы бір апайымыз көз жұмды. Неден? Жүрек талмасынан. Сондағы сол ақпаратты оқи отырып, астындағы пікірлерге шыны керек таң қалдық. Астында былай жазылған екен. Соншама адам бола тұрып, ана кісінің жүрек талмасы екен білмеген қойынды. Көмектеспеген дейді. Сондағы біздің адам кешілігіміз қайда. Дейміз. Ені солай пікір жазған. Жаңағы... белгісіз адам дейік. Енді ол жерде енді ауыл адамның білместігінен шығар. Әлгі адамдардың жүргізушінің жа кондукторының білместігінен шығар дейміз. Енді соны бүгін жалпақ көрерменге көрсетейік, үйретейік. Сол емес пе? Ендеше бірінші сұрағымыз Айгүл апай өзіңізге арналады. Яғни алғашқы көмектің көрсетуді маңыздылығы. Жалпы алғаш көмек көрсету дегеніміз не? Соған тоқталайықшы. Енді мен айта кетейін, алғашқы дәрігерге дейінгі көмек деп айтамыз. Дәрігерге дейінгі. Себебі арнайы медициналық көмекті тек медицина білімі бар кісілер ғана көрсете алады. Сондықтан медицина білімі жоқ кісілер алғашқы дәрігерге дейінгі көмекті әрине көрсете білу керек. Сіз жаңа айта кеткендей, бұл азаматтық адамгершілік парызымыз деп айтсақ та болады. Енді статистикалық деректерге жүгінсек, мысалға, кез келген оқыс жағдайда 80%-ында куәгерлер болады екен. Сіз жаңа айтып өткендей, мысалы, куәгерлер бар. Не үшін ол адамдар қатыгез болып кеткендіктен емес, себебі қалай дұрыс көмек көрсетуін білмейді. Өзім сөйтіп ойлаймын енді, адам қатыгез деп айта алмаймын мен. Егер дұрыс көмек көрсете алса, әрине құтқаруға болар ма еді мүмкін. Өкініш әрине кетпейді, көзбен көргеннен кейін ондайды. Енді қарапайым халықтың арасында осыны насихаттау керек деп ойлаймын өзім. Кеңірек қажеттілігін, иә. Мысалы, біз күнделікті қалай күнделікті сән салонына ай сайын, иә, мысалы. Енді ер азаматтар может ойын сауыққа ма, енді сондайға қаражат бөлеміз ғой. Әйелді адамдар әрине сән салонына міндетті түрде барамыз, иә. Ал осындай алғашқы дәрігерге дейінгі көмекті үйрену қажеттілігін әлі біз түсінбейміз, толық түсінбейміз деп ойлаймын. Шетелді мысалы алатын болсақ, енді жақсы жаман жерінде ала білу керек қой, жақсы жерін алайық. Ол жерде адамдардың сана сезімі соншалықты, қарапайым адам өзінің жанұясымен бірге
осындай алғашқы дәрігерге дейінгі көмек сабақтарын арнайы дайындықтан өтеді. Бізге мысалы оқу орталығына оқуға келген кісілер, кейбіреулер болады, өздері келеді, иә. Шетелге бала бауға, нянька дейміз ойынды, иә. Соған баратырым дейді. Егер мен осындай дайындықтан өткен туралы сертификатым болмаса, мен жұмысқа алмайды дейді. Себебі неге? Ол баланың қауіпсіздігі. Қандай жағдайда, кімге ол оқыс жағдайда, кім қандай жағдай тап болатынын білмейміз ғой. Дұрыс. Жаңа даналы сөз бар ғой, сақтансаң сақтайым деп, иә. Өзіме керек нәрсе ол, жақыныма қажет нәрсе. Соны насихаттауымыз керек деп ойлаймын. Бәрекелді. Жанерке ханым, қосарыңыз бар ма? Иә, ең бірінші ол кезде жаңағы адам естісіз жатады. Естісіз жатқан кезде ең бірінші оған көмек жедел жәрдемді дұрыстап шақыру керек. Мекен жайын дұрыс айту керек. Ең бастысы сол. Адам естісіз жатқан кезде бізде медицинада жедел жәрдем келгенше ең бірінші көмек алғашқы жүрек өкпесін несін жасау керек, реанимациясын жасау керек. Яғни ол естісіз құлаған адамды аузын тазалау керек, жаңағы шалқасынан бір қалыпта. Жаңағы адамдарды алғашқы көмек жасаудың алғы шарттары ережелер ғой. Иә, ережелер. Енді бұл жерде мен бір нәрсені бір анықтап кетейік. Мәселен, адам есінен танып қалды дейік. Иә? Енді сіз өзіңіз фельдшерсіз. Жедел жәрдем қызметінде жұмыс жасайсыз. Yeah. Адам есінен танып қалды дейік. Көп адам айналасындағы адамдар сасып қалады. Дұрыс айтасыз. Бұған не болды? Түсінбейді. Содан кейін алақ жұлақ етіп анау орысша айтқанда паникаға салынады. Сөйтеді дағына жедел жәрдем шақыруды ұмытады. Ол ұмытпаған күйдің өзінде де, күннің өзінде де кімге тапсырғанын ұмытады. Енді ол адам белгілі бір адамға тапсыру керек қой. Сіз хабарласыңыз жедел жәрдемге, болмаса сіз хабарласыңыз деп. Сөйтіп бір-біріне сеніп қалады да, сол бойы жәрдем шақырылмайды. Ал оның арғы жағында не болады? Жедел жәрдем дұрыс шақырылмайды. Кейбір кездері адрес дұрыс айтылмайды. Ең соңында қауіп күнге төнеді, және есінен танған адам. Иә. Сонда кезде не істеу керек адам? Сабырлық сақтау керек. Ең бірінші сабыр керек. Жедел жәрдемді сабыр сақтап, жанындағы адамдар дұрыс мекенжайды айтып шақыру керек. Ең бастысы сол. Сосын бір қалыпта жатқызу керек науқасты. Науқасты бір қалыпта тегіс жерге жатқызу керек. Оның жаңағы тыныс алу бар ма, жоқ па, соны көру керек. Сосын тағы да бір бізде жүрек өкпе реанимациясы деген бар. Иә, оны тағы да тоқталамыз. Иә, оны кейінірек тоқталайық. Бірінші, анықтап алайық бұл алғашқы көмек дегеніміз не. Енді осы жерде Айгүл ханым, сізге бір қояр сұрағым. Мысалы, бас ауырғанда, тұмауға ұшыраған кезде бізге алғашқы көмек керек жоқ. Енді қандай жағдайда бізге алғашқы көмек қажет? Соған тоқталайықшы. Дұрыс сұрақ, өте орынды сұрақ. Алғашқы шұғыл жағдайда көрсетілетін көмек қой. Мені арнайы, мысалы, медицина білімі жоқ болса, мен сол жағдайда созылмалы аурулар емес, мысалы, сіз жаңа айтқандай тұмау демекші, кез келген оқыс жағдай болады. Жол көлік апаты оқиғасы болуы мүмкін, жол көлік оқиғасы болуы мүмкін. Болмаса біреу бір жерден құлап қалуы мүмкін, күйіп қалуы мүмкін, кішкентай бала бірден қақалып қалуы мүмкін, оқыс жағдайда ғана мен көмек көрсетемін. Оның өзінің ережелері бар, бірден айтып кетейін. Ең бастысы менің қауіпсіздігім. Ол не деген? Мысалға мен далада біреуді көрдім, құлап жатқан. Мен оған жүгіріп барып көмек көрсетсем, мүмкін оны тоғырып жатыр ма? Болмаса үстіңнен бірден құлайды ма? Үй ішінде болса, мысалы, газ кетіп жатыр ма? Менің бірінші қауіпсіздігім. Екінші зардап шеккен адам керек жоқ, оған көмектесетін адам болмай қалады. Сондықтан мен айналамды бағалаймын бірінші. Менің өміріме ешқандай қауіп жоқ па? Сосын барып мен оның қасына келіп, мүмкін ол далада, мысалы, жаздың күні мен саябақта келе жатырмын, біреу жатыр. Мен жүгіріп барып оны жұлқыламаймын ба, мысалы? Мүмкін ол жағына демалып жатқан шығар. Ұнайды шығар, мысалы, көшеде демалған, Сондықтан мен бірінші бағаладым, айналамды, маған қауіп жоқ ешқандай. Сосын барып мен тексеремін, оның медицина білімі жоқ адам, оның тек естісін білетінін білмейтінін және тыныс алу бар жоғын ғана тексереді. Жүрек соғысын тексермейді, өйткені ол күнделікті оны тексермегендіктен өзінің жүрек соғысымен шатастыруы мүмкін.
Мен тек естісін біледі ме, білмейді ме тексерем. Екіншіден тыныс алуын ғана тексерем. Егер адам естісін білсе, әрине мен олмен психологиялық көмек көрсетем, я? Мысалы, көшеде біреу жүрегін ұстап отыр дейін, я? Сізге не болды? Бір көмек көрсетсем болады ма деп міндетті түрде сұраймын. Оның келісімі болу керек. Көмек берсем болады ма? Менің есім Айгүл. Мен арнайы дайындықтан өткем. Көмектесе аламын. Түсіндіремін. Ол маған сену керек мен көмектесетінде, я? Сөйлескен кезде көзбе-көз деңгейіне түсуім керек. Жерде жатса жерге отырам мен. Төбесінен төніп тұрып сөйлеуге болмайды, я? Екіншіден, егер ол жауап бермесе, мен мысалы көшеде жатыр дейін, я? Дауыстап шақырам мен, шапалақтап. Бауырым, не болды деп мысалы. Ол маған жауап берген жоқ. Содан кейін барып, иығынан қағып, сұраймын. Бетінен шапалақпен ұруға болмайды. Тек екі иығынан қағып, болмаса қолынан түртіп, сұраймын, я? Не болды деп. Жауап бермеген жағдайда барып, мен тыныс алуын тексерем. Тыныс алуын тексерген кезде, ешқандай айна, телефон деген көмектеспейді. Себебі мен қазір салқын кезде, жылы қалтамнан телефонымды шығарсам, ол бірден буланып кетеді. Қолыммен мен сезбеймін оны тыныс алған, қолым тоңып тұр. Сондықтан мен бетімді жақындатып, зардап шеккен адамға, я, құлағыммен естеймін, мұрына жақындатамын, я, бетіммен сеземін, көзімнің жанымен кеудесіне қараймын, я, жанымен, қырындап. Естеймін, сеземін, көремін. Тыныс алу бар ма? Естісін білмейді, жедел жәрдем. Жана Жанерке айтқандай, толықтыра кетейін, жедел жәрдем шақырудың өзінде ережесі бар. Мысалға, жедел жәрдем шақырудың номері неше айдасыз? Сізге сұрақ. Біз білетінде 103. 103, дұрыс айтасыз. Ал телефонмен звандасам, ол ақылы ма? Тегін болу керек. Тегін, дұрыс айтасыз. Тегін, иә. 103. Егер мен 103-ті ала алмасам, құтқару қызметі, көбісі біз енді оқытамыз ғой. Кинодағыдай 911 дейді. Негізінде бізде 112 құтқару қызметі. Оны да білу керек мысалға. Сонымен қатар мысалға мен көшеде келе жатым, иә, жаңағыдай жағдай болды біреу. Мәселен, Айгүл ханым, мынадай бір сәтке оралайықшы. Біз сол жаңағы апайымыз көз жұмған автобуста деп ойлайық. Ана апамыз есінен танып қалды. Не істеуіміз керек біз? Мен бірден қасына барамын. Естісін білмесе, тыныс алуын тексерем. Тыныс алуы болса, онда мен оны міндетті түрде қырынан жатқызуым керек. Қалыпты қырынан жатқызу дейді. Себебі адам есінен танған кезде бүкіл бұлшық еті босайды. Тіл дегеніміз бұлшық ет. Шалқасынан жатса, ол жоғарғы тыныс жолдарын жоғалады. Адам тыншып қалуы мүмкін, иә? Жүрегі тоқтайды. Сондықтан мен оны қырынан жатқызам. Егер тыныс алуы болмаса, онда жүрек өкпе реанимациясын жасаймын міндетті түрде. Сонан кейін тағы да бір өзінің сәттері бар, иә? Менің ойымша, ол автобустың терезелерін ашу. Ауа кіру керек қой. Сондай бір де өзінің алғы шарттары бар, иә? Бәрекелді. Енді мынандай бір өте статистика бар жалпы. Яғни әлемде жылына мынау инфаркт пен инсульттен 15 миллион адам көз жұмады. Ал осының 80% куәгерлердің көзінше болады деген. Яғни демек анау 80% адамның анау көз жұмған 15 миллион адамға көмектесуге мүмкіндігі болды ғой. Бірақ не қылды? Көмектесе алмады. Енді осы жерде мына бір сұраққа ораламыз. Ол инфаркт пен инсульттің белгілері. Жанерке ханым. Инсультта ең бірінші науқастың тілі күрмеледі. Оң жақ немесе сол жақтық аяқ қолдарының істен шығуы, яғни сезбе қалуы, қимыл сезбеуі. Сосын тілі күрмеліп, науқас сөйлей алмайды. Сосын аузы қисаяды. Аузы қисайып, не істеді? Сөйлей алмай, өзі түсіндір алмай жатады. Сол кезде ең бірінші қайта сол 103 жедел жәрдем шақыру керек. Ал жаңағы инфаркт кезінде науқаста ең бірінші жүрек тұсында күйдіру ауырсыну сезімі болады. Сол кезден бастап жедел жәрдем шақыру керек. Кейбіреулер жүріп алады, 2 сағат немесе біраз уақыт өткеннен кейін жаңағыдай ес-түссіз түскен жағдайға дейін жетеді. Ол кезде жаңағы жүрек өкпе реанимациясын жасауға тура келеді. Оны сосын түсіндіре кетеміз. Енді
осы инфаркт пен инсультке шалдыққан адамды, е, оған алғаш көмекті қалай жасаймыз? Енді соған тоқталайық. Айгүл ханым, өзіңіз. Жаңағыдай сіз айтқандай, ауаны, таза ауаны қамтамасыз етемін, е, терезені ашып, сосын қысып тұрған киім болса, босатамын міндетті түрде, е. Жаңағы инсульт болған жағдайда, ол мидың қан тамыры, е, бітелгені болмаса жарылған. Ол кезде ыңғай келсе инфаркт болсын, инсульт болсын жатқызуға тырысам. Егер жатқызуға мүмкіндік болмаса, инсульттің кезінде, жаңа айттық қой, тілі күрметіліп, беті қисайып, екі қолын бірдей көтере алмайды ол адам. Ондайда міндетті түрде екі қолы аяғында тұру керек, беті салбырап тұрмау керек. Міндетті түрде. Тағы да толықтыра кетейін, е, бір-екі ауыз. Инсультті мен қалай ажыратамын? Мысалға, жаңағы сіз айтқандай, е, автобуста. Не үшін көбісін неге білмейді? Себебі оны ішкен адаммен шатастырады. Тілі күрметілгеннен кейін ол көмек сұрай алмайды ғой. Тілі құрметтілер, а, ішіп алған адам ғой дейді, қарамайды. Сондықтан көбісі өліп кетеді. Алтын уақыт деген осы кез. Ондай кезде қасына келіп, сізге көмек керек пе, ол түсіндіре алмайды, тілі құрметтілер. Екі қолыңызды көтеріңіз деген кезде, ол тек бір қолын ғана көтереді, себебі бір жағы жансызданып тұр. Істен шығып тұр. Инсульт, 103, жымыңыз деген кезде, оның аузының бір жағы төмен түседі, бір жағы жоғары. Өткен мұнай ақ жансыздан тұрды. Күле алмайды осында. Yeah. Толық күле алмайды. Осы екі қолды көтер алмай, бірдей көтер алмай, жымиғанда қисайтыны бірден 103. Міндетті түрде. Кез келген оқыс жағдайда мен дұрыс көмек көрсетуді білмесем, тым құрғанда жедел жәрдем шақырым керек. Оның өзі үлкен көмек болады. Бәрекелді. Және де мынау инсультке шалдыққан адамды ішіп алған деп айтып жатады дейсіз ғой. Шатастырады, иә. Енді мынандай бір өзім ақпарат естідім. Яғни бір апайымыз автобусға мінген. Автобусға мінгенде енді тура сол жерде жаңа инсульт ұстаған ғой. Иә. Сөйткенде ғана автобустың арғы жағы жалпы енді жол ғой. Жолдың жағы арғы жағы бекетке барады, бергі бекетке келеді. Соның тағы да арғы бекетке барады. Маршрутпен жүрген кезде арғы бергі басына 2-3 рет келіп барып келген. Сөйтеді дағына ішінде кондукторлар қарап қояды, мына кісі ішіп алған ба деп. Түртеді қозғалмайды, ішіп алған екен ғой дейді. Сөйтеді дағына бір кез келген жаңа аялдамаға ана кісінің қолтықтап барып отырғызып кеткен. Ішіп алған дейді ғой. Ішіп алған деп. Сөйтеді де оны жаңағы кісінің жары өзінің күйеуі іздейді, іздеп салады. Сөйтіп іздеп соңында аялдамадан табады. Сөйтсе ешқандай да ішпеген, ол кісі инсульт ұстаған екен. Сөйтіп ана кісі жаңа кондукторға, жүргізушілерге сондай бір ренжігені бар екен. Әлбетте өкінішті жағдай. Мына қар мен ысықлау деген ол жалған ақпарат. Иә, керісінше майда қан тамырларын жарақаттайды. Далада қозғалу керек, қан айналымы қамтамасыз ету үшін, иә. Үйге келгеннен кейін ванна, ыстық ванна қабылдасам болады, бірақ бірден ыстық суға кіруге болмайды. Жаймен-жаймен температурасын көтереміз. Тағы да бірінен айтып кетейін, спирттік ішімдік жылтат деген ол жалған ақпарат. Ақыр халық тыңдап отқасын айтып кетейін, е? Ол уақытша алданыш. Уақытша іштегі, мысалға адамда қорғаныс несі, қызметі бар ғой, е? Тоңған кезде адам миымызда ауыру ол, е? Бірден сигнал береді дейін, е? Іштегі жылуды сыртқа шығармауға тырысады өзіміздің. Алланы жаратқан енді солай, е? Қорғаныс дейміз. Ал мен адам ішіп, егер ішімдікпен жылынам десе, ол керісінше іштегі жылуды сыртқа шығарып, одан кейін одан сайын үсіп кетеді. Жалған ақпарат, қан айналымы керісінше бәсеңдейді. Қан қоюланады, кері әсер береді. Бұндай өтірік ақпараттарға сенбеуіміз керек. Болмайды, болмайды, иә. Және не істеуіміз керек? Ең алдымен жылы жерге келдіңіз ба? Киіміңізді ауыстырасыз міндетті түрде. Жылы ванна қабылдауға болады, сосын жылы қанты бар шай ішуге болады. Шай ішу керек. Жылы. Бәрекелді. Енді осыған былайша қарама қарсы бір төтенше жағдай бар, ол күйік шалу. Енді мысалы мен өзім кезінде болған, қолым күйіп қалған кезде не істедім? Енді жанымдағы бір адам айтты, өзім істеген жоқпын. Тезірек барда, тезірек барда тұз деді. Май деген жоқ, тұз жаға қой деді. Тұзды сулада, тұзды қолына жаға қой, қайтады деді ертесіне. Мен бұндай кезде не істеу керек? Менің жасағаным дұрыс па жалпы? Әрине дұрыс емес. Тағамдарды сол өзінің несімен қолданайық, иә? Тұзды тұз қып қолданайық, майды май қып қолданайық, иә?
күйік болған жағдайда бірден салқындатуға тұрсу керек. Мұздай су емес, салқын суға. 5-10 минут. Себебі неге ыстық температура? Сіз үстіне мысал май жақып қойдыңыз, зубной паста жақып қойдыңыз, иә? Ыстық температура теріге әсер етті ғой. Бетін мен маймен жақып қойдым, зубной пастамен. Ол ыстық температура сыртқа шыға алмайды, ол керісінше тереңірек күйдіреді. Бірінші салқындатам. Салқын суға салқындату керек. Анандай күлдіріп тұрады ғой, валдыры дейміз ғой енді, иә? Жаруға болмайды оны, тесуге болмайды, инфекция түсу мүмкін. Бәрекелді. Енді бұл жалпы мұндай төтенше жағдайлар көп болып тұрады ғой. Әсіресе үй жағдайында кішкентай балалар жүреді үйде. Енді ондай балаларымыз жаңағы кез келген жіңішке темірді алып тоққа суға қояды, болмаса газды қосады, қосылып тұрған газды қолын қоя салады деген сияқты. Мәселен енді осындай нәрселерді болдырмау үшін, яғни болған жағдайда да үйде қандай дәрі-дәрмектің түрлері болу керек? Ана адамды тезірек жаңа таңға қоятын. Бірден болмайтын нәрсені айтайын, иә? Болмайтын нәрсені. Иә. Егер медицина білім жоқ болса, мен өзімнен өзім дәрі-дәрмек беруге болмайды. Мүлдем болмайды. Беруге болмайды. Тағайындауға менің құқығым жоқ. Егер есепте тұратын адам, мысалы жүрек ауруымен, өзінің дәрісі бар. Өзінің дәрісін берсем болады. Ал мынау маған көмектескенде біреуге беруге болмайды. Кері әсер болады. Үйде қандай мысалы күйікке қарсы қазір аэрозоль бар, иә? Гидрохлорид дейміз, перекис дейміз. Кез келген жарақатты, иә, мысалы инфекция түспес үшін, қан кету деген емес, иә? Сонымен қатар таза салфетка, орамал қолда бар нәрсемен жасайсыздар. Дәрілерді беруге болмайды. Дәрігер тағайындамаса. Бәрекелді. Енді бізге мынау кішігірім манекенімізді қояйық. Яғни арнайы өз құрал жабдықтарымен жабдықталған. Енді бұл манекенді не үшін алып келдіңіздер? Бізге анау адам шашалып қалады ғой. Ас жеп отқан кезде. Сол кезде мынау тамақ көмекейіне тұрып қалады. Сонда кезде біз не істеуіміз керек? Енді осыны манекен көрсетесіздер, менің білуімше. Енді сөз кезегі өзіңізде. Бұл арнайы құрал жабдық, иә, манекен дейміз. Бұған негізі жүрек өкпе реанимациясын көрсетуге болады. Сонымен қатар жаңағы адам қақалып қалған жағдайда не істейміз, иә? Бізде түсінік, адам қақалса бірден жүгіріп барып, жауырынан алақанымен ұра бастаймыз. Иә. Дұрыс емес. Иә. Себебі адам егер жөтелу әрекеті бар ма, тыныш жолынан кішкентайда болса тесік болып, ол жерде ауа жүріп тұр деген сөз. Оны мен ұрған кезде кері әсер беруі мүмкін, иә? Сондықтан егер адам жөтелсе, адам неден өліп кетеді ондайда? Себебі қорқыныш, үрей. Маған ешкім көмектесе алмайды. Паника дейміз ғой енді орысша айтқанда, иә? Үрей болады. Сондықтан сабырлық сақтауға тырысып, қорықпаңыз. Жөтел, жөтел деп керісінше қолдауымыз керек оны. Қасында тұрып, қауіпсіздігін қамтамасыз етеміз, себебі құлап кетуі мүмкін. Егер көпшілік жерде адам қақалса, жүгіріп барып ұруға болмайды. Себебі, может, ол затқа қақалған жоқ, может, ол ауырып жүрген шығар мүмкін. Иә, бронхысы бар шығар мысалы. Бірден ауырып жөтелген шығар. Мен оны барып ұрамын. Қақалған жағдайда енді айтайын, иә, зат тұрып қалып, тамақ тұрып қалып. Ондайда жөтел, жөтел деп әрекет жасадым. Егер жөтеле алмай қалып, ол ауа жүрмей атады ғой, тыныш жол бітеліп. Иә, иә. Сол кезде ғана мен жауырынан ұрамын. Оны мысалға қазір әріптесім көрсетеді, иә. Міндетті түрде еңкетеміз, иә, қасында тұрамын. Екі жауырынның ортасынан сырып 5 рет ұрамын, иә. 5 рет ұрдым, қатты ұрамын, иә. Егер көмектеспеген жағдайда арнайы геймлих әдісі деген бар. Геймлих ол соны шығарған әдісті адамның аты жөні ғой, иә. Кіндікпен төс сүйектің ортасына жұдырғымды қойдым, екінші қолды үстінен қойдым. Өзіме және жоғары қарай, ана затты жоғары қарай шығарғандай ғой, итеріп шығарғандай. 5 рет басам. Көбінесе бұл әдіс көмектеседі. Бірақ айта кететін жағдай, бұл әдісті қолдандым ба, мен міндетті түрде арнайы медициналық тексеруден өтуді ұсынамын. Себебі ішкі құрылысқа зақым келуі мүмкін. Адам, тірі адамға бұны жасап көруге болмайды, бір-біріне үйренуге. Сосын бұл геймлих әдісі 3 жасқа дейін балаларға жасалмайды.
жасалмайды. Емін қадысы басқаша жасалады, бірақ дәл бұндай ғып не болмайды. Қақалған жағдайда. Жөтелді ма, ұруға болмайды, соны бұл керек. Бәрекелді. Жанерке қаным, қосарыңыз бар ма? Яғни шашылғанда адам. Иә, шашылған кезде ең бірінші жаңағы үй жағдайында көмек көрсетіп болғаннан кейін әрине 103-ке хабарласу керек ең бірінші. Ең бірінші сабыр сақтап, жаңағындай паника жасамай, 103-ті дұрыстап шақыру керек. Мекенжайды дұрыс айту керек. Бізде ең бастысы қателесетін мекенжай. Мекенжайды дұрыс айтпайды, сондықтан біз кешігіп барып жататынбыз сол. Мен жаңағындай жалпы өздеріңіздің қызмет барысында осындай бір келеңсіздерге тап болдыңыздар ма? Иә, әрине бізде көп бұндай жағдайлардың бәрі өте көп. Ол арнайы бізде АТОС, жаңағы аппараттар бар, сонымен бірге тазалаймыз, жаңағыны трубкалар бар, жаңағы жұтқыншаққа жаңа не істейтін тыныс алу жолына салатын, солар арқылы, АТОС арқылы алынады ол. Ол жаңағы оқиға орнына дәрігерлер барғаннан кейінгі көмек, иә. Көмек. Ол енді медициналық көмек қой, иә. Ол медициналық көмек. Солай ма, білем? Иә, ол жаңа арнайы медициналық қой. Енді бірден айтып кеттейін, иә, біріне сұрақ қой. Сұрақ болғанда жаңа жедел жәрдем шақырмақшы, иә. Мысалы, көпшілік жерде біз асханада тамақ ішіп отыр, осындай қақалып қалды, иә. Мен көпшілікке жай жедел жәрдем шақырыңызшы деп айта салдым. Қойшы көбейсе қой арам өледі деді, бір-біріне сене бастайды. Жедел жәрдем шақыруды бірден осы жолды жерде айтып кетейін, иә. Мысалға мен есіңізді білсем, Айдос, жедел жәрдем шақыр деп айтамын сізге, иә. Мен есімізді білмеймін, мысалы, көпшілік жерде отырмын, иә. Ол кезде сырт пішін арнайы айту керек. Ақ жидедегі кісі, жедел жәрдем шақырыңыз. Көзілдірігі бар кісі, қызыл орамалдағы кісі, қолыммен көрсетіп тұрмын. Сол кезде ол адам біледі, сол шақыру керек екен. Оны ұмытпау керек. Өткен көпшілік жерге айтады, иә, ешкім шақырмайды, бәрі телефонға түсіре бастайды. Бір-біріне сеніп қалады ғой. Болмаса бәрі звондай бастайды. Кері әсер болады. Сондықтан арнайы сырт пішін көрсетіп айту керек. Бәрекелді. Енді осы жерде кішкене үзіліс жасап, бізге хабарласып жатқан көрерменіміз бар екен, сол кісінің сауалын тыңдайық. Ассалаумағалейкум, сіз эфирдесіз, сұрағыңыз қандай? Саламатсыздар ма? Сәлеметсіз бе? Өте бір тамаша тақырып болып жатыр екен. Алғашқы көмек беру деп, сіздерге көп рахмет, біраз ақпараттарды білдік, әлі де білеміз деп ойлаймыз. Енді сіздерге қойын деген сұрағым, жалпы жаңағы бас айланып, көзі қарауытып, құлап қалып жатады ғой. Кейде күннің ыстығынан, кейде күннің суығынан, кейде соның не үшін құлағанын білмей қалып жатамыз. Енді соны білу үшін, не үшін құлағанын анықтау үшін қандай бір іс-шараларды, қандай бір көмектерді жасауымызға болады екен. Соны білейін деген едім. Ол неден құлады, не үшін құлады, себептері қандай, сол жайында айтсаңыздар. Сұрағыңыз түсінікті. Рахмет хабарласқаныңызға. Ол естен тану. Жаңағы автобуста деп жатыр қой, естен тану кезінде. Мүмкін ол кісінің қан қысымы түсіп кеткен шығар, ауасы тар жерде. Мүмкін ол кісінің жаңағы созылмалы аурулар бар шығар. Оны біз толығынан білмейміз ғой. Сол себепті ең бірінші көмек ол кісіге жаңағы талған жағдайда жаңағы бәрін айтып кеттік қой. Бірінші тынысы бар ма, жоқ па көру керек. Оның себептері, яғни ол қан аздықтан да болады ондай талып қалу. Яғни ол жаңағы есін тапқа адамға бірден жүгірмеу керек қой. Оны барып жасырып, таза ауаға шығару керек ең бірінші. Көкірегін баса, болмаса тыныс алу бар ма, болмайды оны жасауға. Болмайды. Тек тыныс алу болмаса ғана жүрек тоқтайды ғой. Мен жаңа көрерменнің сұрағына егер дұрыс түсінсем. Толықтырып кетіңіз. Себебі мен үшін бәрібір. Неден құлаған бірден айтайын. Мен тек сол жағдайға ғана көмек көрсетемін, белгісін білуім керек. Себебін оны тек дәрігер анықтайды. Арнайы тексеруден өтемін. Ол созылмалы ауру ма, алдында бір жерде басын ұрып алды ма, иә? Себебі мен үшін маңызды емес. Мен үшін маңызды дәрігер келгенше дұрыс көмек көрсету. Неден құласа да, иә? Бірден естісін білмеді, тыныс алуын тексерем. Егер тыныс алу болмаса бір көмек, тыныс алу бар болса екінші көмек. Себебі мен үшін бәрібір. Бірақ десек те, мынау дәрігерлер келгенге дейінгі алғашқы көмек өте пайдалы ғой. Әрине. Адамды жаңағыдай үлкен қатерден сақтап қалуына көмектеседі. Солай емес пе?
Енді, мысалы, адам төтенше жағдайға тап болды. Енді ол өзіне көмектесе ала ма? Жоқ әлде өзгелердің көмегін күту керек пе? Әрине көмектесе алады. Көмектесе алады. Иә. Күйік болған жағдайда жағдай айттым, иә. Мысалы, мына жаңа қақалып қалдық деді ғой, иә. Ондайда өз-өзіне көмектесе, үйде жалғыз өзім болып қалдым, мысалы, қақалып қалдым. Не істей аламын мен? Жөтелдім, жөтел көмектеспейді. Жедел жәрдем шақыруға мен уақыт сөйлеп те үлгермеймін, иә, сөйлей алмай отырмын. Ондайда мен жауырымнан ұра алмаймын. Оны жасамаймын, бірден жаңа геймлих әдісін қолымды қажетті жеріне қойдым да, стенаға, дуалға қаттап ұрамын. Өз-өзіме әрине көмек көрсетемін. Бәрекелді. Яғни үйде жалғыз болған кезде тамақты асықпай жеңдер дейсіз ғой. Әрине. Тамақ ішкенде сөйлемей отыру керек. Сөйлемей, асықпай жеу керек тамақты. Бәрекелді. Енді жалпы осы адамдарға алғашқы көмекті көрсетуді үйрететін арнайы оқу орындар бар ма? Әрине. Және ол жақта не үйретеді? Соған кішкене тоқталайықшы. Енді қуанышты жағдай деп ойлаймын, иә, қазір нарық заманы ғой. Енді мен бұндай оқу орталықтар бар деп ойлаймын. Медицина, мысалы, университеттер бар, иә, былайша дипломнан кейінгі білім беру орталықтары бар. Біздің орталық, мысалға, иә, 2007-ден бері қызмет атқарып келе жатыр, мысалға. Заманның талабы деп ойлаймын енді. Ондай орталықтар бар, оқытады. Бар. Иә. Енді соған кішкене бір түсініктеме беріп кетсек. Ол жақта мысалы бір адам мен бардық дейді мысалы. Мен ертеңгі күні алғаш көмекті үйрену үшін бардым. Маған бірінші не үйретеді ол? Енді бұл оқуды кез келген адам өте алады. Кез келген адам. Кез келген адам өте алады. Ақылы ма, әлде оқушы? Әрине ақылы болады. Өйткені мынандай құралдар түсінесіз енді. Арзан зат емес, иә. Біздің орталық негізінде айтайын, кезінде біз қайырымдылық ретінде қосымша жасаймыз, иә, тегін жасаймыз. Жақында біз жетім балдарды оқыттық, үлкен 16-23 жастағы балдарды. Осы жылдың аяғында журналистерді оқыттық. Не үшін біз журналистерді оқыттық? Себебі олар халықпен үкіметтің ортасына байланыс, кез келген оқыс жағдайда, кез келген оқыс емес, жақсы жағдай болсын, журналистер бірінші баратын, солар арқылы насихаттау үшін. Оқуда көп, біз әшейін бір бөлігін ғана, бір 10% ғана қазір айтып отырмыз, иә? Ондай оқуда қысқа түрі бар, бір күндік, екі күндік, үш күндігі бар, кез келген жарақат, қан кету түрлері көп енді. Соның барлығын үйретеді. Бәрекелді, хабарласқан көрерменіміз бар екен, сұрағын тыңдайық. Тыңдап тұрмыз сізді. Квартирада болған ғой, бір кісі құлап қалды, тамақ ішіп отырып. Күніне кіріп қалсақ, жаңа кісі жаңа не қылды, жаңа құлап қалды ет бетінен. Енді шамалы ішкен, сөйтсе тамағын етіріп қалыпты. Сосын жаңағы уже мен де көрдім, қыз да көріп қалды ол кісіні. Қызды жаңағы ала салды, ет бетінен жаңағы ұрып жатыр. Бұлақта өйтпе дедім жаңағы. Сөйттім де шапқасын жатқызып жаңа кісіні ауыздан ұрдым. Мұрнын қыстым, не қылдым жаңа, аузын ақ беттім, желкелейтін жағдай жоқ жаңа, аузын сілеген қолын ағып тастап, екі үш мәрте мынандай ет шықты жаңа қысыны. Ет шықты, мен пахорлы пахорлым деп жаңағы қыз. Сонда менде бір жағдай болған. Негізі мен ондай тәжірибем жоқ, негізі өзім сол үйде квартираны тұрып тұрасым, сонда бір жағдай болған мен басында сіздер көріп неғып отырмын, Шымкенттен хабарласып отырмын. Сол тұрса енді скорый келді, 20 минуттан кейін келді. 20 минуттан кейін скорый келді. Уже мен ол кісілерге айттым, мен осындай осындай кішкене өз тәжірибем бар еді, емшілік қасиетім бар еді, осындай осындай іспен мына кісіге рахмет айтыңыздар деп. Ана қыз енді өзінің қызы ғой, үлкен қыз, пахорлы пахорлы ет бетіне жазып болмаса да жаңағыдай істедім. Дұрыс па сол не істегенім? Енді бір кісінің енді өмірін алып қалдым ғой енді почти. Мен өзім тәжірибем жоқ, сондай жағдай болды да мен өз басым айтып жатқанмын сіздерге. Бәрекелді, бәрекелді. Дұрыс деген дұрыс па? Енді ана кісі кетіп жатыр уже қызар. Бәрекелді. Жалпы енді жаңа өзіміз айтқан әңгіме ғой бұл. Жаңа кісі шашалып қалған, ол кісіге қызы ұрған арқасынан көмейдегі ет шықпаған, жеп шалқалап тұрып, жаңағыдай өздеріңіз айтқандай ысқылап тұрып, арқасынан ұрғылаған. Сол кезде ет шыққан екен. Яғни дұрыс деген ғой бұл кісі. Дұрыс деген. Өте дұрыс жасаған. Қолды ауызға тығып шығаруға болмайды, иә, өйтіп енді кеңірдікке қарай. Жаңағыдай әдіспен шығару керек қой. Бәрекелді. Тағы да хабарласқан көрерменіміз бар екен.
тыңдап алайық. Алло? Нау, қоянсық ауру өзінде тіл бұрай, құтылақтан елде қалай көмек береміз? Тартылу қояншық. Эпилепсия дейді. Эпилепсия. Тартылып. Тартылған кезде қалай көмек түсеміз дейді. Соған тоқталсақ. Бәрінде қалыптасқан көмек, түсінік. Тілі кетіп қалады, тілін ұстау керек дейді. Ондай да тіл кетпейді, өткен тіл ол бұлшық ет. Бүкіл бұлшық еті тартылып атыр оны. Менің бірінші көмегім оның қауіпсіздігі. Қатты жерге құлап қалмау керек, қолын, басын қатты жерге ұрмау керек, я полға мысалға. Кафель болсын, жерге болсын. Оның қауіпсіздігін қамтамасыз етемін. Қолымды аузына тығып, темір тығып, қасық тығуға болмайды. Себебі керісінше тісі сынып кетуі мүмкін ғой. Тілін жарақаттаймын. Тыныс жолдарым бәрі жабылып қалады, кері әсер береді. Ондайдан тіл кетпейді, керісінше қауіпсіздігін қамтамасыз еттім. Ол уақытша нәрсе жібереді, иә? Содан кейін қырынан жатқызамын, тілі кетіп қалмас үшін, босағаннан кейін. Ал ондайға шалдығатын адамдар негізі дәрігерде есепте тұрады, өздері біледі. Ең бастысы оның қауіпсіздігі. Жерге құлаған кезде жарақат алмау керек. Ауызға қолды тығып, тілді шығаруға болмайды. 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 Жоқ, біздің де бір бастың осында бір оқиға өткен негізі. Жас күнімізде енді бірнеше балалар қаз қатар жата қалдық. Енді бір сәтте қырылдаған дауыс шықты. Мен жан-жағымызға қараймыз, ойнап жатыр ма біреу дейміз, сөйтсек ешкімде ойнап жатқан жоқ. Әлгі баланың енді қасында көгерлердің айтуынша солай, тілі ішке қарай кетіп бара жатыр да. Сон жанымызда ересек те біреуі ана тілін тартып ұстай қалды. Анау тістеп жатыр, мынау сонда да жібермейді. Ай, тілін ұстап қалдым ғой дейді. Сөйтсе оның ешқандай да көмегі жоқ екен. Тартылып жатыр ғой, тісі қасарысып, ол тілдің өзі кетпейді ғой, тілдің түбі кетеді. Тілдің өзі қайырып айырып әрекет қылмайды. Тілдің түбі болады ғой үлкендеу енді. Көрген шығарсыздар, сол төмен салмақпен түсіп кетеді. Сол жабады. Күштеп тілді шығаруға болмайды. Болмайды, кері әсер. Ол кейбір кезде кері әсерін береді жаңа, ұшықтырып жіберуі мүмкін, иә? Ол тіл өтіп оңай ықпен кете салмайды. Бәрекелді. Негізі мынау әңгіме барысында бір түсінгеніміз, мынау алғашқы дәрігерлер келгенге дейінгі алғашқы көмек өте қажет дүние екен. Әрине. Менің ойымша, әрбір кеңседе, пойызда, ұшақта осы алғашқы көмекті көрсететін не бір адам болу керек. Не сол жердегі қызметкерлердің барлығы білуі тиіс. Екінші. Екінші. Барлығы білуі керек. Білуі керек. Жаңа самолет деп атап өтті, иә. Біздің оқу клиникалық орталығы бұл биыл үшінші жыл болды. Air Astana әуе компаниясының үлкен компания, иә. Жолсерік бортпроводник дейміз ғой, иә. Жолсеріктердің олардың талабы жылына бір рет міндетті түрде осыдан көмек алғашқы көмек көрсетуден оқудан өтеді. Оқудан өтеді. Қазіргі таңда 5 әуе компанияның жолсеріктерін біздің оқу орталығы оқытып келеді. Өте сауапты тірлік негізі. Былайша қарап тұрсаң. Енді осы жерде осы оқу клиникаларыңызға тоқталайықшы. Қай жылы құрылды? Қанша филиалы бар? Және сол филиалдардың адресін айтсаңыздар. Мысалы, мәселен, көптеген адамдарымыз қазірдің өзінде хабарласып жатыр. Және сұрап жатыр. Адрестері қандай деп. Сол кішкене тоқталайықшы. Негізі басты мекемеміз Астанада орналасқан. Бас кеңсе. И басты кеңсеміз сол жақта, иә. Астана оқу клиникалық орталығы деп аталады. 2007 жылы құрылған. Қазіргі таңда биыл 10 жыл болды ғой енді былтыр, иә. 10 жыл болды. 10 жылдан бері қазір барлық өңірде филиалдары бар. Меншік кәсіпорын деп қазір аталады. Барлық өңірде бар, бірден айта кетейін. Енді электронды сайт дейміз ол қазір, иә. УКЦ Астана, Астана оқу клиника орталығы деп не қылса, барлық нелер шығады енді, барлық мекенжайды айта алмаймын. Алматы қаласындағы Кашгарская 12 де орналасқан. Кашгарская 12. Және Астанадағысы? Астанада Рысқұлова 7. Рысқұлова 8. Рысқұлова 8, иә. Барлық өңірде бар, иә. Бірнеше жыл қатарынан осы салан көшбасшысы болып аталып келеді. 2016-ның қорытындысы бойынша білім беру саласын мақтанышы деген номинация ие болды. Енді орталық туралы айтып кетейін. Үлкен бір бағытымыз біз
медицина қызметкерлерін оқытсақ, енді соңғы жылдары ол заңның талабы деді қой, е? Медицина білімі жоқ адамдарды, кез келген адамдарды осында оқудан өткіземіз, оқытамыз. Барлық өңірде оқытылады бұлар. Былтыр мысал үлкен бір іс-шара өтті. Игі бастамамен Алматы қаласын білім беру және денсаулық сақтау басқармаларының қолдауымен біздің орталыққа осындай мақтан тұтамыз енді осы міндетті бізге жүктегендеріне. Алматы қаласындағы дене шынықтыру кәдімгі орта мектептің дене шынықтыру пәнінің мұғалімдерін оқыттық. Осындай себебі балдар енді 90% мектепте болады ғой қазір енді көбінесе. Негізі шынымен де ауқымды жұмыстар атқарып жатыр екенсіздер. Шыны керек кез келген мақтауға лайық орталықтарыңыз. Алла сіздерге разы болсын. Ал жалпы енді осында бір мынандай сұрақ туындайды да. Сіздерден келіп дәрігерлер дәріс ала ма? Әрине. Дәрігерлердің өздеріне де керек қой. Әрине, бізде, жаңа айттым ғой, медицина жоғары білім болсын, орта буын қызметкерлер болсын, дайындықтан өтеді. Тек алғашқы көмек емес, басқа енді өздерінің саласына сай. Былтыр мысалға жергілікті бюджет есебінен осы акимат қаражат бөлінді, жедел жәрдем станциясын қызметкерлерін оқыттық, бір апталық оқудан өтті. Емханадағы мысалға мамандар өтті, аурухананың мамандары мыңнан аса қызметкерлерді осы алғашқы көмек бойынша оқыттық. Басқа нелерін айтпағанда. Бәрекелді. Енді осы сіздердің орталықтарға бару үшін жаңа адресті біліп жатырмыз ғой. Енді қандай да бір құжаттар керек пе? Енді тек жеке куәлігі болды. Егер медицина білімі жоқ болып осындайдан өтетін болсам, жеке куәлік. Жеке куәлікпен сіздерге барса? Иә. Қай күні қандай не болатынын айтамыз. Себебі біз үлкен топты алмаймыз. Бұның бәрі тәжірибе түрінде болады. 90% тәжірибе түрінде болады. Сондықтан біз топты шағын қып аламыз. 15 адам, 20 адам әрі кетсе. Одан көп қып алмаймыз. Себебі әр қайсы жасап үйрену керек. Көру керек, өз қолымен жасау керек. Бәрекелді. Енді бағдарламамызда өзінің соңына келіп қалды. Енді қысқаша айтқанда, осы төтенше жағдайдың болдырмау немесе соның алдын алу, сол төтенше жағдайға тап болған адамды, яғни адамға алғашқы көмекті қалай көрсету керек, және қалай көрсете аламыз. Соны қысқаша тоқталып, бір қорытынды жасасақ бағдарламамызға. Мәселен, сіз не айтар едіңіз, Айгүл ханым? Ең біріншіде мен айтарым, бұндай оқудан әрбір саналы адам өту керек. Өзім ойым, уақыт бөлу керек оған. Дым білмесең, тым құрғанда жедел жәрдем шақыр. Өзің қауіпсіздігіңді ұмытпа. Кез келген сұйықтықпен мен контакта болмауым керек. Мысалы жаңа айттым ғой, өзім айналамдағы қан кету не болды ма, қорғаныс. Перчатка кием, сол. Өзімнің қауіпсіздігімді ұмытпаймын. Жедел жәрдемді шақырам. Мүмкіндік болса, оқудан өту керек. Жанерке ханым, не айтар едіңіз соңында? Көмек көрсету кезінде ең бірінші адамға жаңа кейбіреулер болады, мән бермей өтіп кетеді. Ондай нәрсе көрсетпей, адамды көрді ма, барып көмек көрсетсе деп деймін де. Ең бастысы жаңа 103-ті дұрыстап шақыру керек. Мен айтарым. Тағы да бір не, алғашқы көмекті тек жылдам көрсету емес, дұрыс көрсете білу керек та. Себебі ол алғашқы көмекте адам келешекте қаншалықты тез сауығып кетеді, мүгедек болып қалады ма, тіптен өліп қалады ма, алғашқы көмекке байланысты. Барлығы алғашқы көмекке байланысты. Әрине, алғашқы көмекке байланысты. Сонан кейін мынандай бір соңында сұрағым бар еді. Жалпы мынау бізде ДТП-лар көп болады ғой. Жалпы әлем бойынша 50 миллион адам осы жол көлік апатынан зардап шегеді екен. Ол да тура сондай статистика, 80% куәгерлердің көзінше болады. Енді мысалы жол көлік апатына тап болған кезде, бір ауыр жарақат алған кезде адам не істеу керек жанындағы адамдар? Мен қауіпсіздік деп айттым мен жаңа, себебі мысал ретінде осы жедел жәрдем станциясының дәрігерлері айтып кетті. Бір адам сөйтіп қағып кетіп, жүгіріп барып көмек көрсетем дегенше өзін қоса қағып кеткен. Машинаны тоқтату керек. Сосын мүмкіндік болса, адамның өміріне қауіп төнбесе, адамға сол жерден көмек көрсету керек. Машина жанбаса, өртенбесе, сол жерден көмек көрсету керек, орнынан жылжытпауға тырысу керек. Қан кетіп жатыр ма, бірінші қан кетуді тоқтатамыз. Қан кетуді тоқтатасыздар. Ал ол қан кетуді тоқтату үшін көліктің ішінде аптечка болу керек, аптечканың ішінде керекті дәрі-дәрмектер.
қолдағы бар нәрсемен тоқтатасыздар. Иә. Біз сабақта соны үйретеміз. Мойында шалман бар ма, орамалым бар ма, кез келген нәрсені қолданамыз. Өткен арнай мен оны іздеп жүргенше уақыт. Иә. Уақыт тапшы дейсіз ғой. Ең бастысы адам өміріне қауіп төнбесе, сол жерден көмек көрсетуге тырысу керек. Зардап шеккен адамды қозғалтпауға тырысу керек. Қосымша мүмкін оның омыртқасы сынып кетпей ме, білмеймін ғой. Оны шығарам деп керісінше мүгедек болып қалады. Мүгедек болып қалады. Жанерке ханым, дәрігер ретінде не айтар едіңіз жалпы? Енді ол ДТП кезінде ашық жарақат және жабық жарақат болады. Науқаста жабық жарақат кезінде көреміз қай жері сынды, аяғы сынды ма, сол қай қозғалыста отыр, науқасты қозғалтпай, орында солай күйінде қалдыру керек. Егер жаңағындай ашық жарақат болса, қанды тоқтатамыз, жаңағы байлайтын нәрселермен сол жерде не бар, мата болсын, не болсын, сонымен байлап қанды тоқтатуымыз керек. Ең бірінші ашық жарақат кезінде. Енді арғы жағында 103 келгенге дейінгі көмек науқасты қалыпта ұстау. Тыныштандыру. Ең бастысы адамның жаңа міндеті қасында болу керек. Қасында болу. Сөйлесіп тұру керек. Қорықпаңыз, жедел жәрдем келе жатыр. Мен көмектесемін, қасыңызда боламын деп. Рухтандырып тұру керек қой. Иә, әрине мен ондайды. Бәрекелді, мінекей осымен бағдарламамыз тәмам. Келгендеріңізге үлкен рахмет. Өте бір актуалды сұрақтарға жауап бердіңіздер. Алла тағала сіздерге сауаптан жазсын. Және еңбектеріңіздің жемістерін көріңіздер. Құрметті телекөрермендер, адамның күні адаммен, адамның қорғаны адам ғана. Кез келген сәтте есінен танып қалған адамға сіздің көмегіңіз қажет болады. Сондықтан бүгінгі бағдарламамыз алғашқы көмекті қалай көрсетуіміз керек деген тақырыпта болды. Бүгінгі тақырыбымызда айтылған мәселелер сіздерге ой салды деген үміттеміз. Келесі кездескенше сау, саламатта болыңыздар.